Нағыз геймерлерге арналған құлаққап HyperX Cloud 3S. Бір қуаттандырып алсаң, батареясы 200 сағатқа жетеді. Бұл кәдімгідей үлкен көрсеткіш. Бір зарядпен бірнеше күн емес, бірнеше апта жүре аласыздар. Онымен қоса компьютер, PlayStation 5, Nintendo, Mac, тіпті телефонға да қоса аласыздар. Ол USB-C, USB-A немесе Bluetooth арқылы болуы мүмкін. Мен үшін тағы бір артықшылығы: құлаққап жеңіл, бірақ қаңқасы алюминийден жасалған және ұзақ уақыт ойнағанда мойныңды талдырып жібермейді, яғни басында жүк бар сияқты сезім туындамайды. Бұл геймерлерге ұнары хақ. Ал дыбыс енді, шіркін, бұл керемет енді. Дыбысы тек оңнан, солдан емес, алдыңнан, артыңнан, үстіңнен, яғни кеңістіктен шығып тұрғандай әсер қалдырады. Бұның маңыздылығы PUBG, CS2 сияқты ойындарда қатты байқалады. Ойында қарсыластың бағытын нақты естуге мүмкіндік береді. Микрофон алынбалы, диаметрі 10 мм, дауысты таза беру үшін арнайы фильтрі бар. Ойын кезінде қатты байқалады. Құлаққапта сымсыз қосудың екі жолы бар. Біріншісі шутер ойындарда дыбыстың кешікпей келу үшін қамтамасыз ететін 2,4 ГГц болса, екіншісі ол Bluetooth. Қорытындысын айтсам, ойынға арналған, ұзақ қызмет ететін, уақытпен тексерілген сапалы құлаққап іздейтін болсаңыздар, онда таңдауларыңыз осы болғай.